Бил жамбылдық түлектер ұлттық бірыңғай тестілеуді қалай тапсырды. Көрсеткіштер қандай? Сынақта талап бұзған талапкерлер енді не істемек? Бұл сауалдар облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың төрағалығымен өткен жиында сараланды. Толығырақ әріптесім Аят Асқарбекұлы айтады. Жиында алдымен облыстық білім басқармасының басшысы сөз алды. Гүлнар Ходжабергенованың айтуынша, биыл 9171 түлек мектеп бітірген. Оның 7181-і тестілеуге қатысуға ниет білдірген. Алайда түрлі себептермен 367 жас түлек ұлттық бірыңғай тестілеуге өз еріктерімен қатыспаған. Биыл ұбт талаптары мен бақылау қатаң болғандықтан ба 144 бала ережені бұзған үшін аудиториядан шығарылыпты. Ал 75-і сынаққа кірген бойда шпаргалка, ұялы телефон фонмен ұсталып, тестілеуге жіберілмеген. Осы тұста ұбытыға кірмеген түлектердің болашағы не болмақ деген сауал туады. Оған облыстың бас ұстазы былай деп жауап берді. Енді бұл балалардың әрқайсының біз тағдыры бізге ойыншық емес, сол себепті әңгіме жүргізіп ата-аналарымен жұмыс жасадық. 31-і қаңтар айындағы ұбытыдағы сертификатымен жоғарғы оқу орнына құжаттарын тапсырады, 28-і колледжге барады, 16-сы тамыз айында тест тапсыруға қайтадан қатысатын болады. Жалпы шығарылған балалардың 20%-ы тамыз айындағы тестке қатысамыз деп дайындалып отыр. Биыл облыс бойынша ең жоғарғы ұпайды қордайлық жас түлегі иеленген, ал 706 бала 100-ден жоғары ұпайға қол жеткізген. Өкініштісі, өңірдегі 20 мектептің түлегі тестілеуде шекті балды жинай алмаса, кейбір талапкерлердің ұпайы 90-нан ара салмапты. Әсіресе ұлттық бірыңғай тестілеудегі көрсеткіштер Жуалы, Мойынқұм, Тұрар Рысқұлов аудандарында өткен жылмен салыстырғанда күрт төмендеген. Аймақ басшысы бұл кемшілікті бақылау, талдау жұмыстарының жоқтығымен байланыстырады. Ең үлкен мәселе, біз мынау мектеп бітірушілермен, түлектерменен жұмысымыз нашар. Алдын ала біз олармен жұмыс жасамаймыз. Анау ұлттық бірыңғай тестін тапсырыңдар деп, қатысыңдар деп, мынандай жағдай болмайды. Шара қолдануымыз керек, шұғыл жұмыс істеуіміз керек. Әсіресе мынандай заманда біз үшін ең керегі ол білімнің сапасы, оқу үлгерімі. Жиын барысында аймақ басшысы жаңа оқу жылына қазірден бастап қамдану қажеттігін атап өтті. Әрі оқулықтардан еш тапшылық болмауын жеткізді. Ал аудандарда жаңадан соғылып жатқан мектептердің құрылыс жұмыстары баяу жүріп жатқанын айтты. Сол себепті Бердібек Машбекұлы жергілікті билікке құрылыс жөндеу жұмыстарының сапалы әрі уақытында аяқталуына көңіл бөлуді тапсырды. Аят Асқарбекұлы, Шыңғыс хан, Кеңес хан, Асат Байтемір, 77 News.